саламатсыздар ма? Атамекен бизнес ченел эфирінде Insurance Today бағдарламасы және оның жүргізушісімен және Әбдібек. Бүгінгі хабарымызда сақтандыру саласындағы алаяқтық туралы айтатын боламыз. Ақпараттарға сүйенсек, әлемде сақтандыру оқиғаларының 15%-на жуығы алаяқтықтың қатысы болады екен. Ал елімізде өткен жылғы дерек бойынша сақтандыру төлемдердің 20%-ы алаяқтардың қалтасына кеткен. Нарықта тағы қандай оқиғалар болып жатыр, және олармен күресудің жолдары қандай? Осы тақырыпты бүгін біз Компетенс компаниясының қауіпсіздік басқармасының басшысы Бағдат Тәженов мырзамен талқылайтын боламыз. Бағдат мырза, бағдарламамызға қош келдіңіз. Сәлеметсіздер. Деректерге сүйенсек, сақтандыру саласындағы алаяқтықтың көбі автосақтандыруға қатысты болады екен. Жалпы мұның мәнісі неде және оның мысалдарымен келтірсеңіз, күресу жолдары, қандай оқиғалар болды осы салада? Енді алаяқтықтың көп автосақтандыруда орын алуы бірнеше себебі ол, өздеріңіз білетінде, мемлекет тарапынан бұл сақтандыру түрі міндетті түрде болады. Кез келген көлік жүргізушісі сақтандыру полисіне көрсетілу керек, сондықтан да бұл кеңінен жайылған. Енді екінші себеп, бұнда неге алаяқтық көп орын алуы, ең қолайлы, ең тез және де ең оңай алаяқтықтың түрі, сондықтан да автосақтандыруда алаяқтық өте көп орын алады. Енді мысал келтіретін болсақ, мысал деген өте көп бізде, соңғы кездерде айта кететін жағдай, біздің мысалы дәл біздің компетенс сақтандыру компаниясында ең соңғысын айта кетейін, көлік оқиға жол орын алды деп бүткіл құжаттарын бәрін жинап, соттың құзырлы органдарында полиция қызметкерлеріне шақырып, бәрін құжаттарын бәрін дұрыстап өткізіп, соттың шешімін алып, кісіні кінәлі деп танып, біздің жаңағы бағалау компаниясы өзінің бағасын шығарып, мен қателеспесем, 600 айлық көрсеткішті, ең жоғарғысын көрсетіп, ол миллионнан астам сома, сонымен бізге арызданып келді. Біздің мамандарымыздың бауын қарап шыққаннан кейін, кінәлі тарап ол біздің компанияның полисімен қолданған болатын. Сонымен зерттелу арқасында қарадысақ, ол Ресей Федерациясынан келген машина автокөлік болып шықты. Енді қауіпсіздік басқармасының қызметкерлерінің материалды толық зерттеудің арқасында сол көліктің біздің Қазақстан Республикасыға заңсыз кіргені анықталды. Заңсыз кіргені жәндегі көлік жүргізушінің өзінің сол көлікті қолдануға жүруге құжатын жоқтығы да мәлім болды. Енді мысалға осы ең соңғысын сізге де айта кетейін. Онда жағдайлар енді әлі басқа да жағдайлар болады енді. Мысал көп бізде. Мысал, көлікті әдейі сырып кетіп, әдейі жағып жіберген секілді оқиғалар тіркелді ме? Енді ондай жағдайлар тіркелді. Яғни алаяқтар бізге келіп, көлікті барынша, бізде каска деген түрі бар. Каска деген келісім шартқа тұрып, көлікті барлық жан жақтан сайтқандай сырып кету, өртен кету, тонау, ұрлау бәрлі жағынан сақтандырды да, көлікті көп ұзамай қателеспесе бір екі шайдан кейін көлік өртенді деген бізге ақпарат түсті. Біз енді ол оқиға жерге бардық, қарадық, оның полиция қызметкерлері де болды. Қасақана өртеу деген баппен Қазақстан Республикасының Қылмыстық кодексімен қозғалды. Енді біз енді барынша жұмыс істеудің арқасында кейін ол көліктің, жаңа өртенген көліктің алдын, осыдан бір жыл алдын өртенгенін анықталдық. Демек тағы да өртеп жүрді? Тағы да өртеп жүрді. Тура сондай машинаны алып келген, түсі ғана басқа, нөмірлері басқа, мемлекеттік нөмірді ана машинеге тағып, соны өртеп жүрген. Негізі сақтандырылған машина аман есен ол жүрген Ресей Федерациясында. Сонда алаяқтықтың орнын алдық біз, алдын кестік. Ал ондай жағдайда ол жаңағы алаяқтыққа барған азаматтарды қандай жаза күтіп тұрады? Енді бізде Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің алаяқтық деген бап бар. Сол бап бойынша қылмыстық іс қозғалады. Егер кісі жөндегі сотта кінәлі деп танылса, қылмыстық жауапқа тартылады. Енді дәл қазір мысалға айтып өтілдің, Қарағанды жағдай бойынша ол кезде біз құзырлы органдарға арыздандық, және де қылмыстық іс Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің жөндегі алаяқтықтың үшінші тармағымен қозғалды. Ол үшінші тармағы аса
ауыр қылмыс болып саналады. 3 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айыру бар. Сол бойынша қылмыс қозғалды. Айтайық, көлік қазақстандық, бірақ жол көлік оқиғасы өзге шетелдерде орын алды. Мұндай жағдайда, егер көлік сіздердің компанияларыңызда сақтандырылған болса, сіздердің ары қарай қадамдарыңыз қандай болмақ? Енді жәндегі жағдай орын алған жағдайда бізге біздің компанияға жәндегі төлемақы алу үшін қазақстандық азамат келеді, бүкіл құжаттарды өткізеді. Біз әлде де құжаттарды тексереміз әрине. Енді сәл кішкене ғана қиындық жағдай, бұл жәндегі Ресейде болған жағдайды біз енді дұрыс анықтағанын біле алмаймыз. Ондай орын алуда қазіргі таңда. Бірақ енді қазіргі таңда онда жолын шешім шығарып жатыр. Қазір мына ұлттық банк тарапынан бізге көмек беріліп жатыр. Қазіргі таңда бір жалпы көптеген жүйелер, мынау жәндегі қағидалар, ережелер қолға алынды. Құдай қаласа, біз ойлаймын, енді нәтижесін көреміз деп. Қандай жаңа ережелер енгізілді, сіздің айтыңыз? Енді оны былай тоқтап айта кететін болсақ, мен сәуір айында Тәжікстан Республикасында іссапарға бардым. Бүкіл ТМД елдерінің, Евразия қауымдастық одақтарының бүкіл мүшелері қатысты. Ұлттық банк тарапынан, біз Қазақстан Республикасының ұлттық банктан, мен бардым, ұлттық банк барды, және де сақтандыру қауымдастығының төрағасы барды. Сақтандыру фондының мүшелері де барды. Егер деген сол көп сұрақтар енді әрине ол жерде талқыланды, бірақ енді негізгі сұрақ мен өзім барған себебім жәндегі шекара аралық, өзіңіз айтқанда мемлекет аралық жәндегі сақтандырудағы алаяқтың жолын алу бойынша. Енді ол жерден енді көп ақпараттар, бағдарламалар бізге берілді. Ақш-тың, Ресейдің, Германияның, Қытайдың бағдарламаларын біз қазір зерттеп жатырмыз. Оны жан-жақты зерттеп болғаннан кейін қазіргі таңда енді ұсыныстар көп, бірақ енді сол іссапардан келгеннен кейін біз қазір енді тағы да айта кетейін, сол жұмыс топтар құрылуда. Онда жәндегі қаржыгерлер қауымдастығының мүшелері де, басқа да сақтандыру компанияларының жәндегі сақтандыру қауымдастығының мүшелері барлығы қазіргі таңда мынау жұмыс тобы құрылып, жәндегі сіз айтқан ережелерді дайындап жатырмыз. Енді құдай қаласа оның нәтижесі болады, оның бәрі жарияланады міндетті түрде. Ал енді жәндегідей тоқтап кететін болса, жәндегідей біз жағдайға ол қазіргі таңда барынша енді өзіміздің таныстығымызбен, өзіміздің және ресей әріптестерімізді, ресейдегі әріптестерімізді көмек сұрап жатырмыз. Олар да бізге ақпарат алу мақсатында сұрау жүреді, біз оларға жауап береміз. Олар да ақпарат алмасу бізде өте жақсы дамыған, құдайға шүкір қазір. Сіздің ойыңызша осы алаяқтықпен күресуде қай елдің тәжірибесіне жүгінгеніміз жөн? Жоғарыда сіз Қытайдың тәжірибесін айтып қалдыңыз, Ресейге, Тәжікстан секілді елдерді айттыңыз. Енді дәл мынандай елдерге жүгінген деп айта алмаймын, бірақ енді әр мемлекеттің заңнамасы әртүрлі ғой. Мысалы ресейдікін алайын десек, ресейде алаяқтық деген бап бар, олардың қылмыстық кодексінде, және сақтандырудағы алаяқтық деген бап бар. А бізде Қазақстан Республикасының тек қана бірақ бап, алаяқтық болу. Соның ішіне сақтандырудағы да алаяқтық кіреді, басқа да алаяқтықтар кіреді. Енді басқа енді тәжірибені алу керек туралы айтсақ, енді Қытай Халық Республикасынікін алсақ дейміз, себебі онда мемлекет тарапынан да қолдау бар, және де қауымдастықтар тарапынан да қолдау бар, және халықтың тарапынан да қолдау бар. Егер енді және қазақта жақсы мақал бар, жамыла көтерген жүк жеңіл дейді. Егер бәріміз сонымен алыссақ, бізге де жеңіл болар еді. Өте дұрыс. Ал енді авто сақтандырудан бөлек, тағы қай сақтандыру салаларында алаяқтық жиі орын алады? Соңғы кезде медицина саласында да көп алып жүр. Мысалға айта кететін жағдай бізде де болды. Тұтынушы келіп бізге арызданды, сақтандыру бойынша бізді төлеңіздер деп. Бүкіл құжаттарын, медициналық құжаттарын бәрін әкелді, қарадық. Енді сол материал және келген құжаттарды тексеру барысында біз мамандар ол кісінің бізбен келісім шартқа тұрғанға дейін оның денсаулығында ақау бар екені анықталды. Енді қазір ол кісіге әндегідей хат жібердік, соның ол кісіге өзіге қазір сақтандырудан, төлемақы алудан бас тарту туралы арыз жазып кетті. Сондай мысалдар.
енді көп қазір жүк тасымалдауда көп нелер болады. Жүкті жәндегі жүкті сақтандырады. Мысалы жәндегі Қытайдан мысалға Беларусьқа барамыз дейді. Енді білесіздер біздің Қазақстан Республикасы транзиттік аймақ, Ұлы Жібек жолының біз арқылы өтеді бәрі. Сол кезде жан кет барады, Қазақстан Республикасында өрт болды, жүк өртеніп кетті дейді. Енді тексеру барысына шықсақ, ол жан Қытайдан ондай шыққан, ондай мысалы жан жүк ондай болмаған, болса да құжаттағы басқа жүк көрсетілген, машинеге жүктелген басқа жүк. Ну, білмеймін, дағдарыстан ба, әйтер, халық неше түрлі әрекеттер жасайды енді пайда табу мақсатында. Жоғарыда жүк көліктеріне қатысты сақтан алаяқтықты айтып қалдыңыз. Жалпы тақырыпты толық тарқатып айтып берсеңіз. Айтайық, 10 жүк көлігі өртеніп кетсе, соның қаншауы сақтандыру төлеміне ие болады? Енді егер де біздің жаңа айтатын ғой, әр ондай көлік орын алған, сақтандыру жағдайы орын алған жағдайда біздің мамандар және көлік жол оқиғасы болған жерге міндетті түрде біз барамыз, қараймыз. Енді оқиға болған жерді қарағаннан кейін өздеріңіз білетіндей дұрыс баға бере аламыз. Егер дұрыс баға беріп, бәрі заң шеңберінде ешқандай алаяқтық ешқандай белгілер анықталмаған жағдайда, 10 жағдай ма, 10 жағдайдың бәрінде біз төлеуге әрекет жасаймыз. Ал егер көлік Қытайдан емес, біздің одақтас елдерімізден шығатын болса, оларға қандай да бір жеңілдіктер жасала ма? Жоқ, әлде олардың сақтандыру көлемдеріне төлемдер әртүрлі бола ма? Енді және бұл жерде әрбір жәндегідей оқу болғанда айтарым ғой, бұл келісімшартқа байланысты. Келісімшартта қандай мысалы жағдайлар, міндеттер, құқықтары берілген болса, сол бойынша біз жауап береміз. Енді бізге ол көлік Американдан да келсе де, ақш-тан да, Қытайдан келсе де, Ресейден келсе де, біз енді халыққа қызмет жасағаннан кейін бәріне бірдей қараймыз. Енді бөлетін жағдай, әлде тағында жоғары айтқым кеткенде, әрбір келісімшарттың қағидаларына байланысты. Сіз жоғарыда сұхбатыңызда айтып қалдыңыз, Қазақстанда заң жүзінде алаяқтық туралы бір ғана бап бар. Егер мысалы дайындалып жатқан сақтандыру туралы заңға алаяқтыққа қатысты бөлек заң баптары енгізілуі мүмкін бе, және егер енгізілетін болса, ол алаяқтыққа қаншалықты жоюына көмектесер еді? Сақтандыруда алаяқтық деген бап болса жеңіл болар еді. Онда құзырлы орынға да мысалы арызданып, оны түсіндіріп, талқылаудың қажет жоқ болар еді. Менің жеке ойым енді. Дәл қазір сақтандыру саласындағы алаяқтық туралы қоғамның пікірін білсек, сауалнамаға құлақ түрейік. Мемлекеттің шығарған программалар жайғалыққа түсініксіз келеді, сондықтан кейбіреулер сондай алаяқтарға ұрынып қалады. Сауатын көтеру керек, әрине де көзін ашу керек. Көптеген халық білмейді, қандай неге баратын. Мысалы, договорға оқымай қол қойып қояды, ол жерде қандай шарттар бар екен нақты түсінбей қалады. Специалистерді оқыған адамдар жұмыс қалса, ондай нелер болмайды деп ойлаймын. Қиындықтар. Өйткені әр адам өзінің ісінің маманы болса, ол бірден көрінеді, ол адам алаяқтық жасап тұр ма. Алаяқтық әр кезде болады, оны жоқ қылу үшін, наверное, сол страхование компания, ол страховщикпен, как говорится, лицо на лицо надо разговаривать. Адамдарға, елдерге сіздер арқылы көп айту керек машиниктер туралы, қандай машинистердің түрлері қандай болады екен, сол ел халық білсін. Сақтандыру алаяғына қатысты халықтың пікірін білдік, бағдарламамызды әрі қарай жалғастырсақ. Бағдат, өзіңіз білетіндей, жуырда онлайн сақтандыру енгізілгелі жатыр. Жалпы онлайн сақтандыру бұл алаяқтыққа қалай әсер етеді? Көбейте ме, әлде азайта ма? Енді тағдайын жеке өз көзқарасын айта кетейін. Енді білесіздер, қазір ғылыми технологиялардың дамыған заманы, бәрі дамуда, әрине алаяқтарды бұл салада мен ойлаймын өздерінің жәндегі жеке жолдарын тауып, ол жерге де үлестерін қосады деп ойлаймын. Алаяқтық болады, міндетті түрде ол орын алады. Онлайн сақтандыру болған жағдайда да, басқа жағдайда да ол міндетті түрде. Мен солай ойлаймын, жеке көзқарасым ол бойынша. Директорға сүйенсек, халықтың сауатының төмендігін пайдаланатын көп алаяқтар сақтандыру саласында белсендірек екен. Сіз өз тәжірибеңізден қандай оқиғаларды айтып беретін едіңіз осындай халықтың сауатының төмендігін пайдаланған алаяқтар туралы? Сұрағыңызға рахмет.
Соңғы жарты жылдың ішінде бізде дәл біздің компанияда онда екі жағдай болды. Халықтың және сауаттың төмендігінің себебі арқасында кейбір бір кісілерге сенім хат берген сақтандыру компаниясында және басқа құзырлы органдарда өзінің және өкілеттігін білдіру үшін. Енді мен ойлаймын, жаңа бізге арызданып келген кісінің және сенім хат берген кісі, сенім хат берген кісі барлық жағдайда енді өзінің құқықтарын жәндегі маман, арнайы маман құзыретті қорғайды деп ойлайды ғой, бірақ енді көп жағдайда қазір соңғы кездерде ол орын теріс ой. Себебі жәндегі сенім хат алған кісілер төлем ақыны өздерінің жеке шоттарына түсіріп жатыр. Бізде мына соңғы жағдай мысалы айта кетейік, жаңа жылдың алдында сондай жағдай болды. Кісі тұтынушы сенім хат арқылы өзінің құзыретін көрсету үшін бір кісіге берген. Ол кісі дәндегі сенім хатта төлем ақыны алуға құқығы бар дегенді қосып, ручкамен қосып, қолмен жазып, ручкамен қосып бізге құжат өткізді. Әрине ол бізге күмән тудырды, қарадық, сонымен жәндегі сенім хат берген кісіні шақырдық. Ол кісімен сұхбаттасудың арқасында ол сенім хаттың берілмегені анықталды. Енді соң ол кісілер жәндегі тұтынушыны алдық, ол кісіден де арыз алдық, түсініктеме алдық, біз құқық қорғау органдарына ол кісімен арыздандық. Енді ол өте көп осындай орын алып жүрді. Барынша енді сенім хатты бермегені дұрыс қой. Халық өзі келсе, бәріне біз білікті мамандар жауап береміз олардың бәріне. Кез келген сұрағына, төлемақы бойынша. Егер тиесілі ақшаны неге біреу алады? Ол тұтынушының өзіне керек ақша ғой. Өзінің ақшасы, ол өзінің мүлкі, өзінің жәндегі көлігі мысалы. Енді қазіргі жағдайда да көп мысалы бізде орын алып жатыр. Кісі қаза болған жағдайда біз төлемақы төлейміз. Қомақты сома 1000 МРП, 1000 айлықтай есеп көрсеткіш. Енді 2,405,000 теңге. Бұл өмірді сақтандыру бойынша ма? Жоқ, өмірде емес. Бұл автокөлік оқиғасы орын алған жерде кісі өлсе. Егер ол кісінің арқасында жәндегі өзінің жәнде тұтынушы қалса, бала шағасы кәмелетке толмаған. Біз сақтандыру компаниясы ол кісінің жәндегі кім жәндегі әйеліне или жолдасына немесе енді ата анасы да қайтыс болып кеткен жағдайда ол кісілерге жәндегі осыларды өсіруге, тәрбиелеуге жәндегі сот органдарымен белгіленген адамға біз ақшаны төлеп береміз. Енді айта кететін жағдай, бұнда әндегі сенім хатпен кісілер келеді бізге. Сенім хатпен кісілер келеді. Келеді, сонымен құжаттарын бөлініп кетеді. Қараймыз, зерделейміз. Енді төлеуге барлық не бар, негіз бар, бірақ шот ақша түсетін есеп шоты әндегі сенім хатпен келген кісінікі. Енді өтірік емес, біз әндегі кісіге звондаймыз, әнде ақша тиесілі адамға хабарласамыз. Егер ақпарат өзімізге білу үшін, енді сұхбат басында ол кісілер айтады, жаңа сенім хат білдіруші кісіге біз 50% береміз дейді. Енді өздеріңіз сол есеп барыңыз, ол кісінің ешкімі өлген жоқ, ешқандай шығын келтірген жоқ. Неге сенім хатпен келген кісі 50% алады? Бұл дұрыс емес қой. Енді мен жеке ойымды, енді сол енді егер халық өзі келіп жаңағы ақылдаса, кеңес сұраса, біздің есіктеріміз әрқашанда ашық, ақпарат, мәлімет бере аламыз, құқықтарын түсіндіре аламыз. Ал сақтандыру агенттеріне халықтың сенімі қандай? Жалпы агенттерге қандай да бір ақшаны немесе сенім хатты беруге бола ма? Енді агенттерге сенім хаттар, енді агенттер былай дегенде олар заң бойынша тез ақшаны ақын ала алмайды қолына. Бізде ол заңмен қатаң көрсетілген, ол қолына ақшаны ала алмайды. Егер ақшаны алады, тек қана шекаралық аймақта ғана. Шекаралық аймақта ол ақшаны алады. Енді ақшаны жымқыру жәндегі сайтты мен түсініп отырмын, жәндегі сен тапсырған мүлікті жеп қою деп отырсыз ғой. Енді ол адамның әр агенттің жәндегі сайтқанда әр адам әр тұтынушының өзінің жеке адамгершілік сипатына қарау керек. Енді бір кісілер болады, жәндегі жауапкершілігі мол, оларға сен тапсыруға болады. Енді кейбір кісілер енді
жауапкершілігі тен жүрдай, ұяттан жүрдай кісілер болады. Енді әркімнің енді өзінің жеке тәрбиесіне байланысты ғой. Бұл сұраққа тек қана солай жауап бере аламын. Дәл қазір сізді Атамекен бизнес ченел көрермендер де қарап отыр. Сіздер оларға алаяқтыққа ұрынып қалмау үшін қандай ақыл кеңес берер едіңіз? Енді қазір таңда көрермендерге айтатын кеңесім, кез келген сақтандыру полисіне қарасаңыздар, соның артқы бетінде сіздердің құқықтарыңыз, міндеттеріңіз барлығы толықтай жазылған заңға сәйкес. Алдыңғы бетінде, егер сізге онда артыңғы бетінде құқықтарыңыз түсінбеген жағдайыңызда, алдыңғы бетінде тек қана біздің емес, бүткіл сақтандыру компанияларының, әр сақтандыру компаниясының өзінің жәндегі байланыс орталықтарының нөмірлері көрсеткен. 24 сағат бойы сіз ол телефонға тегін қоңырау шала аласыз. Және де білікті мамандар сізге барлық сіздің сұрақтарыңызға, барлық жағдай бойынша, барлық сақтандыру оқығасы алған жағдайлар бойынша сізге толықты ақпарат бере алады. Жәндегі сенім қат бері біреуге өзінің құқықтарыңызды қорғап бердегінің қажетші жоқ. Сіздерге біздің есіктеріміз әрқашында ашық, біз сіздерге әрқашында әр уақытта 24 сағат бойы кез келген уақытта ақпарат жәндегі өзіңіздің құқықтарыңыздың бәрін бере аламыз. Сақтандыру саласында жиі алаяқтыққа баратын азаматтардың қара тізімі жасала ма? Жалпы сіздерге, бізге, әріптестеріңізге, өзге компанияларға ортақ тізім? Енді несие алып төлемей қашып жүретін адамдардың тізімі бар ғой. Енді әрине бізде де енді мынау қауіпсіздік басқармасының қызметкерлерінің араларында басқа сақтандыру компанияларымен біз тығыз қарым қатынастамыз. Себебі біздің қызметіміз, біздің бағытымыз, жұмысымыз бір бағыт алаяқтықпен күресу. Енді жиі өзінің көрсеткен кісілердің енді тізімі әрине бізде болады, оны біз қараймыз. Әрине енді өгір әрбір жағдай енді ол кісілерде енді әрбір материалға, әрбір жандегі жол көлік оқиғасына немесе жанды сақтандыру жағдайына кеп алаяқтық жасайды деп мен айтамаймын. Бірақ енді бір рет жаман жағынан көрсеткен кісілердің тізімі бар бізде. Және біз оларды ол кісілер бізге сақтандыру компанияларына келген жағдайда төлем ақылы біз ол кісінің тапсырған құжаттарын толығымен қараймыз, тексереміз. Ол тізім бар. Саладағы алаяқтықпен күресу үшін мемлекет тарапынан қандай да көмектер көрсетіле ма? Енді көмек біз қазір барынша енді өз күштерімізбен алаяқтықпен күресудеміз. Енді жоғарыда айтып кеттім, мысалы басқа мемлекеттердің жәндегі тәжірибесін алсақ жақсы болар еді. Енді қазір соңғы кездерде ұлттық банк тарапынан бізге көмек берілуде. Және өзіміз енді арызданып барған кезде жағдайда енді құзырлы органдарға жүгінген кезде олар да бізге барынша көмектеседі. Енді құзырлы органдар білесіздер, құқық органдары кез келген азаматтың арызын қабылдайды және шешім қабылдайды, ол бойынша шешім шығарады, процессуалдық шешім. Біз енді жалпы соңғы кезде дұрыс болып келе жатыр, көмек бар. Енді қауымдастық жақтарын айтсақ, енді мынау қаржыгерлер қауымдастығынан, мынау сақтандыру қауымдастығынан, енді өзіміздің мысалы сақтандыру компаниясы арасында мынау қауіпсіздік басқармасының қызметкерлері жылына бір екі рет жиналып тұрамыз, ақпарат алмасу байланысында аясында іс-шаралар жүргізіп тұрамыз жылына бір екі рет. Уақыт бөліп бізге сұхбат бергеніңізге үлкен рахмет, сізге табыс тілейміз. Құрметті көрермен, Атамекен бизнес ченел эфирінде Insurance Today бағдарламасын тамашаладыңыздар. Бүгінгі біздің тақырыбымыз сақтандыру саласындағы алаяқтыққа арналды. Ал бұл тақырыпқа Компетенс компаниясының қауіпсіздік басқармасының басшысы Бағдат Тәженов бізге сұхбат берген болатын. Эфирде көрсеткенше сау болыңыздар.